Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар топтамасы, диктор ғалым Кәлмен, сурдаудармашы Шырын Қожбанова. Парламент мәжілісінің және жергілікті мәслихаттардың сайлауын мерзімінен бұрын өткізудің тиімді тұсы көп. Бұл қадам біріншіден елдегі маңызды стратегиялық құжаттарды іске асыруға тың серпін берсе, екіншіден әлемдік дағдарыспен ерте бастан күресуге айрықша ықпал етеді. Біздің елдегі саяси науқанға қатысты пікір білдірген ресейлік сарапшы мамандар осылай дейді. Направленные на консолидацию власти. Қазақстандағы мемлекеттік басқаруды нығайтып, ортақ іске жұмылдыруға бағытталған кез келген қадамды құптау керек. Сондықтан мерзімінен бұрын мәжілістің және жергілікті мәслихаттардың сайлауын өткізу өте дұрыс. Себебі сайлау өткізу арқылы халықтың тағы бір мәрте сеніміне ие болып, президент белгілеп берген 100 нақты қадам ұлт жоспарын іске асыруға кірісу керек. Яғни бұл саяси науқанды өткізу қазіргі әлемдік дағдарыспен дер кезінде әрі тиімді түрде күресу қажеттілігінен туындап отыр деп ойлаймын. Мәжіліс депутаттарының бастамасын сенаторлар да қолдап отыр. Олардың пікірінше жаңа құрам ұлт жоспарын жүйелі жүзеге асыру тиіс. Қазіргі экономикалық жағдайда сайлауды мерзімінен бұрын өткізуден ұтарымыз көп, дейді сенат депутаты Ахан Бижанов. Біздің әріптестеріміз өте дұрыс шешім қабылдады. Осы уақыт аралығында алдарына қойған міндетті абыроймен атқарып шықты. Енді жаңа жоспар реформалардың жүзін көтеретін жаңа құрам қажет. Сондықтан мерзімінен бұрын сайлау өткізу дұрыс бастама деп есептеймін. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы да парламент пен мәслихат сайлауын мерзімінен бұрын өткізу туралы депутаттар бастамасын толық қолдайды. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар орталығында кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов мәлімдеді. Ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасында кәсіпкерлікке баса мән берілген. Осы орайда мемлекет пен бизнес өкілдері бірлесе жұмыс істесе, ел экономикасына айтарлықтай көмек болады, дейді басқарма төрағасы. 100 қадамның ішінде де айта кетсек, 50 қадамнан астамы бәрі экономика, соның ішінде кәсіпкерлер қолдауға жұмсалған. Сондықтан біз кәсіпкерлер осы елбасының ұлттық жоспарының осы 100 қадамның нақты орындалуы, оның нәтижеге жетуіне өте мүдделіміз. Тәрбиеші, тігінші, сантехник, құрылысшы және электр маманы. Еліміздің бас қаласында жоғары сұранысқа ие мамандықтар осылар. Алайда кәсіпқой кадрды табу оңайға түспейді, көбісін қайтадан оқыту қажет. Мәселен, өткен жылдың өзінде жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы арқылы 600-ден астам адам қайта даярлау курстарынан өтіпті. Биыл да ұлт жоспары бағдарламасын жүзеге асыру шаралары жалғасын табады. Жоғарғы оқу орнын бітіріп, қолына диплом алған түлектердің 75% өз қалауы бойынша тұрақты жұмысқа орналасады. Ал қалғандар екі қолға бір күрек таппай қиналады. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы осы олқылықтың орнын толтыруға бағытталған. Яғни 3 айлық тегін курстан өткен әр адам жаңа мамандық иесі бола алады. Өткен жылы 600-ден астам отандасымыз осы мүмкіндікті пайдаланды. Жұмысқа орналаса алмай жүрген азаматтар мемлекет көмегінің арқасында қажетті мамандықтарды аса құлшыныспен игерген. Бір ғана Астанадағы жаңа тігін фабрикасының өзіне 40 адам жұмысқа орналасты. Әрине, кадр жетіспеушілігі әлі де сезіледі. Біздің ғимаратымыз жаңа, ол заманауи техникамен жабдықталған. Алайда Астанада кәсіби тігіншілер аз. Алдағы уақытта біз жұмыспен қамту орталығы арқылы тағы 75 адамды оқытып, екінші цехымызды толық іске қоспақпыз. Яғни өзекті мәселе өз шешімін табады деген сенімдемін. Бақтыгүл Қыпшақбаева кезінде есепші мамандығы бойынша білім алып шықты. Алайда жұмыс таба алмаған соң жұмыспен қамту орталығына келіп өтініш білдірген. Өз бетімен тігіншілікті игерген нәзік жанды аз уақыт ішінде 10 саусағынан өнер тамған шеберге айналды. Өзім негізгі мамандығым бухгалтер. Мен Ташкентте бухгалтер болып 5 жыл жұмыс істегенмін. Ал бұл жерге келген соң ол жақтың программасы мен бұл жақтың программасы әртүрлі болған соң үйде отырып жұмыс табайын деп тігіп жүрдім. Астанаға күйеуімнің жұмысы байланысты келіп, сосын бұл жерге жұмыспен қамту орталығына барып, сол жерден направление алып, бұл жерге жұмысқа келдім. Қазір тігінші болып жұмыс істеймін. Ұлт жоспарында көрсетілген мақсаттарға сай үкімет бизнесті қолдау амалдарын барынша қолға алуда. Экономикалық ахуал күрделенген жағдайда отандық кәсіпорындарға мемлекет тарапынан арнайы субсидиялар бөлінуде. Бұл қаражат жұмысшылар санын қысқартпауға мүмкіндік береді. Егер жұмыс беруші толық емес жұмыс күніне қызметкерлерді ауыстыру себептері болса, немесе жалпы қысқарту шаралары қолдану керек болса,
сол үшін бізде арнайы көмек бар, субсидиялар бар. Ол жалақының үштен екі бөлігі біз субсидиялауды көздейміз. Қазіргі таңда елде шағын және орта бизнес қарқынды дамып келеді. Сондықтан кәсіби жұмысшыларға деген сұраныс арта түскен. Әсіресе, қызмет көрсету мен құрылыс саласына мамандар қажеттілігі сезілуде. Дариға Ташанова, Ануар Тәуекелев, Аят Түсінбаев, 24 кезет, Астанадан. Ал бұдан былай білім беру барысында кемсітушілікке жол берілмейді. Бүгін парламент сенатының жалпы отырысында білім беру саласындағы кемсітушілікке қарсы күрес туралы конвенцияны ратификациялау туралы заң қабылданды. Қазақстанның конституциясы мен барлық заңнамасы халықаралық құжаттың ережелеріне сәйкес келеді. Конвенцияның мақсаты адам құқықтарының тапталмауын қадағалау. Білім алуға тең қолжетімділік жасау үшін ұлттар арасында ынтымақтастық орнату. Енді осы қадам арқылы елдегі білім сапасы жаңа деңгейге көтеріледі деп күтіліп отыр. Основной целью конвенции является. Аталған конвенцияға Қазақстанның қатысуы білім беру саласындағы халықаралық қауымдастық пен ықпалдастықтың маңыздылығын көрсетеді. Еліміздің осы саладағы халықаралық нормаларды сақтайтынын дәлелдейді. Мемлекет бастауыш білімін алмаған немесе оны аяқтамаған адамдарды және әркімнің қабілеттеріне сәйкес олардың білім алуды жалғастыруына тікелей әсер етіп, дамытуға міндетті болады. Индонезия астанасы Джакартадағы жарылыстардан қаза тапқандар саны 17 адамға жетті. Олардың 5-еуі шабуыл жасағандар. Бұдан басқа марқұмдар арасында Біріккен Ұлттар ұйымының қызметкері мен бір тәртіп сақшысы бар. Олар жарылыстардан кейін атыс кезінде көз жұмды. Тағы 3 содыр қолға түсті. Жергілікті телеарна арқылы халықты сабырға шақырған президент бұл жарылыстарды террорлық әрекет деп атады. Ал Индонезия барлау агенттігінің басшысы шабуылдардың Ирак пен Левант лаңкестік тобына қатысы жоқ екенін айтады. Азаматтардың қаза тапқанына қатты қайғырамын. Құзырлы органдарға осы іске қатысы бар адамдардың барлығын тұтқындауға бұйрық бердім. Біздің тыныштығымызды бұзып, тұрғындардың көңіліне қорқыныш ұялатқандарды жазалаймыз. Ұлтымыз бұл әрекеттерден дүрлікпей, сабыр сақтай білет деп сенемін. Аргентинаның несие беруші ұйымдардың алдындағы мемлекеттік қарызы 9 миллиард 900 миллион долларға жетті. Бұл ел 2005 және 2010 жылдары берешегінің 93% қайта құрылымдаған болатын. Қалған қарыздың 7% бергендер ескі облигацияларды жаңасына ауыстыру туралы Аргентина үкіметінің ұсынысына келіспеді. Ал 2014 жылы Нью-Йорк оңтүстік америкалық ел билігін айырбастан бас тартқан несие берушілерге 1 миллиард 33 миллион доллар төлеуге міндеттеген еді. Айта кетейік, бұл қарыз 2001 жылы ел тарихындағы ең ірі дефолт нәтижесінде жиналып қалған. Бұрынғы президент Кристина Фернандес де Киршнер басқарған кездегі үкімет несие берушілермен ешқандай келіссөз жүргізбеген. Аргентина бұл мәселені шешкісі келеді және мұның тез арада және әділетті жолмен іске асқанын қалайды. Біз келіссөздерді табан түрде жүргізетін боламыз. Бұл қоқыс біздік емес. Нью-Йорктағы сотысы бұрынғы үкіметтен қалған былық. Ал Қырғызстанның ұстаздары мен дәрігерлері ертеңнен бастап ипотекалық несие ала алады. Ол үшін елде арнайы мемлекеттік ипотекалық компания ашылды. Бұл қолжетімді баспана бағдарламасын іске асыруға бағытталған алғашқы қадам баспанасы жоқ мемлекеттік қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын түзеуге мүмкіндік береді деп күтілуде. Үкіметтің шешімі бойынша сомен берілетін несие мерзімі 15 жылға дейін. Ал жылдық мөлшерлеме 12-ден 14%-ға дейін құбылады. Қарыз алушы азаматтың мемлекеттік қызметтегі еңбек өтілі 3 жылдан кем болмауы керек. Сондай қолында пәтер құнының 30%, яғни осындай көлемдегі алғашқы жарна болуы тиіс. Ал сатып алынатын үйдің шаршы метрінің бағасы 37,5 мың сомнан. Біздіңше 188 мың теңгеден аспауы шарт. Кезекте бірінші болып денсаулық сақтау, білім және әлеуметтік даму жүйелерінің қызметкерлері тұр. Әр ведомство жеке-жеке ипотекаға ниеттілердің тізімін жасайды. Этот список будет передаваться ипотечной компании. Бұл тізім ипотекалық компанияға беріледі. Бұл жүйені міндетті түрде ашықламыз. Мен бұған көңілі толмайтындар табылатынын да білемін. Себебі бұл тізімге бәрі дерлік енгісі келеді. Бірақ оған кіретін адамдар қатаң түрде іріктеуден өтеді. Қызылорда облысындағы Ақлақ су тоспасында 12 шақырымдық мұз кептеліп қалды. Аймақта күннің бірде жылы бірде суытуы салдарынан Сырдария өзенінің беті толық қатпай мұз қатпар пайда болған. Арал ауданындағы гидробекет тұсында жиналған мұз жиынтығы дария суының теңізге өтуіне кедергі келтіруде. Оған қоса тоспаның төменгі ағысында орналасқан қалқымалы көпірде су астында қалған.
Олда бөгеттің су өткізу қабілетін айтарлықтай төмендетіп отыр. Мамандардың айтуынша, дәл мұндай қауіп 8 жылдан бері болмапты. Осы мәселеге байланысты жедел штаб құрылып, өзеннің 71 бөлігі үздіксіз бақылауға алынды. Қалқымалы көпір тұсына жиылған мұзды жою үшін арнайы жарғыш жабдықтары бар бригада шақырылған. Мұзды Арал теңізіне жылжыту мақсатында Сырдария өзенінде жару жұмыстар жүргізілді. Были проведены ряд комплексных мероприятий. Жағдайды оңалту үшін бірқатар кешенді іс-шаралар атқарылды. Біріншіден Шардара су қоймасынан келетін су көлемін азайттық. Екінші арнайы техника арқылы су жіберетін арналар тазарттық. Сондай-ақ су тоспасынан 100 метрге дейінгі аралық мұз кептелісінен аршылды. Осы объектің басында 135 адам және 19 ауыр техника, арнайы техника жұмыс жасап жатыр. Жұмыстардың ішінде негізгілерін айтып өтетін болсақ, арнасы қысылған жерлерде арнаның, өзеннің арнасын кеңейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Одан бөлек қажет болған жағдайда 10-шы Сағынбай каналына жерде жолы бөгеттері ашылды. Қарағанды облысында фитофармацевтикалық кластер құрылады. Оны ірі кәсіпорындар мен ғылыми орталықтар бірлесе жүзеге асырмақ. Қарағандылық ғалымдар осы уақытқа дейін 70-тен астам жаңа дәрі-дәрмек шығарған. Олардың арасында әлемде баламасы жоқ қатерлі ісікке қарсы қолданылатын арглобин препараты бар. Отандық фармацевтиканың жаңа қарқыны жайында аймақтағы тілшіміз Айнур Абдиева әңгімелейді. Қарағанды фитохимия холдингі ірі ғылыми өндірістік кешен болып табылады. Оның құрамына ондаған зертхана мен фармацевтикалық зауыт және ботаникалық бақ енген. Холдинг қызметкерлері 500-ден астам емдік қасиеті бар шөптерді анықтап, 70-ден астам жаңа препарат ойлап шығарған. Оларды қазіргі таңда елімізден өзге шетелдің ірі онкологиялық орталықтары қатерлі ісікке қарсы қолданып жүр. Соның бірі арглобин сынды бірегей препараты. Кәсіпорын осындай дәрі-дәрмек түрлерін көптеп шығарып, оның технологиясын дамытуды мақсат етеді. Елбасымыздың тапсырмаларын орындау бойынша ғылыми өндірісті, ғылымды дамыту үшін, ғылым қажет етін экономиканы дамыту үшін ең бірінші біз адами капиталды ұмытпауымыз керек. Бізде мынандай нақты ұсыныс бар. Мысалы, егер де қазіргі кезде дайындалып жатқан мамандар, мысалы магистранттар, PhD докторанттар, олар дайында университеттерде жүргізілсе, а оларды бағалау, яғни диссертациялық кеңестер, мысалы ғылыми мекемелерге, немесе ғылыми өндірістік мекемелерге берілсе, шын мәнде керекті бізге сұранысқа ие мамандар дайындалатын біз сенеміз. Фитохимия холдингіне қарасты фармацевтика зауыты жылына 2 миллион ампула, 150 миллион түйір дәрі және 2 миллион ұнтақ препарат өндіреді. Енді өңірде фитофармацевтикалық кластер дамиды. Оған еліміздегі ірі фармацевтикалық компаниялары атсалыспақ. Қазірдің өзінде 15 кәсіпорын бірлесіп консорциялық келісім шарт жасасты. Бұл отандық фармацевтиканың маркетингі мен технологиясын жетілдіруші компаниялар болмақ. Шетелден дәрі тасудың шығыны көп, сондықтан дәрі-дәрмекті өзіміз жасаған құптарлық істейді мамандар. Ең бастысы қауіпсіздік мәселесі басты назарда болуы шарт. Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды, 24 кезеді. Биыл Қазақстан күнтізбесінде ризашылық күні пайда болуы мүмкін. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте қоғамдық келісім республикалық мемлекеттік мекемесінің директоры Наталья Калашникова айтып берді. Аталмыш күн Наурыздың бірі деп белгіленуі мүмкін. Себебі дәл осы күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған. Сондай-ақ бастамашыл топ республика бойынша көмекке мұқтаж жандардың банк пайда болатынын да атап өтті. Соның арқасында қиындыққа тап болған жандарға жан-жақты көмек беруге мүмкіндік туады. Ал қайырымдылық жасаймын деген жанға меценат .kz интернет порталы көмекші құрал болмақ. Онда бай бағландардың тізімі көрсетілген. Көмек сұрап, тікелей сонда хабарласуға болады. Әзірге осы, құрметті көрермен, әр сағаттың басында біздің арнаның жаңалықтарын жіберіп алмаңыздар. Келесі кездескенше.